soul. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Таңшолпанда үздік әзілдер топтамасы. Ұтымды әрі ерекше шыққан әзілдерді назарларыңызға ұсынамыз. Бір нанды өмір бойы бөлісіп жеп жүрген екі дос, бір ақша түскенде бір-біреуден ап жейтін екен деп айтады дейді. Құлаққа тағатын микрофонды алғаш қолданған асыбаны көріп бедіңіз. Осында үлкен жеңгелерімізге береміз. Қатира жеңгеміз отыр, жерде Сәлима жеңгеміз отыр, және де Дәу қарағатының аты кім еді? Егер курсант тапқыр болса қалай болар еді? Жел, тік тұр, оңға, адым, бас. Бұл әзілдің астары тереңде. Ана толасы шауған нөсердің кесірінен үй жарты метр алға жылжып кетті. Міне, көрдіңіздер, құрметті көрермендер. Алматы қаласында алға жылжу бар. Мына сіздерде Абу-Даби жоғары қарай жылжып атса, бізде Алматы ғимараттар алға қарай жылжып атыр. Мына Абу-Дабидің әр келген сайын бір-екі этажын салып қоясыздар, келеш-келеш жерлерін сүртіп бүйтіп. Мына осы соңғы рет келген кезде бір қуанып қалды ғой, бүтігі 76 этаж қалды ғой. Ендігі кезек сұрақ жауап әзілдерінде. Ас атасынан, сонда оның апасы кім? Апасын білмеймін, бірақ жеңшесі пирожки. Ой, өтпей қалса не істейсіздер қазір? Аналар айт деп отыр, айтты солай қал. Астананың суығы шыдамды ма, Шымкенттің ыстығы шыдамды ма? Сен бұл Қызылордан желін көргенсің ба? Қымбатты көрермен, күлкі өмірді ұзартады. Әрқашан күліп жүріңіздер.